74 жылы бір Исландта 7 ноябрьде үлкен бір не болды. Салым болды ғой. Қайта-қайта салым салдыңыз ғой. Сол кезде мен ойладым, бұл кісіден басқа мына өңірде көкпаршы, бұл кісіге тең келетін көкпаршы жоқ екен деп. Көкпарды көбінесе күшпен не қылады, енді менде күште жоқ қой, аз кішкентаймын ғой. Менікі көбінесе ептілік болады. Бірақ сіз мінген ат жүйрік болып кететін шығар. Салмағыңыз жеңіл. Сол көкпай тартып жүргенде Қытай жақтан бір келген бір жігіт Аққұмда тұрады екен. Сонымен бір көкпайда көкпай тартыстым. Көкпайдыма тақымына басқаннан кейін мына екі байланған жерімен және ілініп тұрады. Жаңағы тұрған жерден ұстай, тақымға басым, жаңағы қайырса соны алып кетеді. Сөңгір соны аңдадым. Бұнда бір әдіс болу керек. Қалай мен бұланы көкпарды атамай қалам. Сөйтсім ол көкпарды алған күйі дереу артына басып, мына үзеңгімен екі ортадан өткізіп алады екен. Тас болған. Жаңағы буған тартатын аяқты. Сол күні ол бұл сұралып тұрады екен. Мына аяғынан қысып қояды. Оны тартқан мен ана аяғынан шықпайды кептеді. Кейін соны мен де жасайтын болдым. Сонда жаңағы байланған аяқты Байланған аяқты біз былай алдымнан салып бітіп басамыз. Иә, аха. Ал ол үзеңден шығарамыз. Ал ол мына жағынан басып, тұрамыз деп отырды. Арасынан өткізіп алып, мына жағынан шығарды. Сонан кейін ол тұрады екен. Оны қанша тартқан менен. Ол тарамсыз жібермейді ғой, тарамсыз қойған. Үзеңгінің тарамсы ұстап қалады. Үзеңгі, мына жағы, аяғы мына жағынан өзі қысып қояды, жібермейді екен. Сондай-сондай әдістер де болды ғой. Кейін Қытайда болған әдіс жасама деген әңгімені шығаратын қылдық. Үйренді жұрттың бәрі, үйреттім әркімге. Мына былай болады, былай болады деп. Мына бұғынан сынып ортасынан опырылып кететінде осы мына жаңа тоған дейді ойықтың қасындағы біздің ауылдың үстінде көкпар болды. Сонда ел айтты, осы мына бәленше деген бар. Ол тікі көкпарды алады да жаман бойға қашады. Жетемей қаламыз жаман бойға, кетіп қалады көкпар деді. Соның торалы аяқ атым бар. Мен оны жерге кіріп кетсе де көрейін деп ертеңіне атты кәдімгі суытып дайындап мініп келдім ғой көкпарға. Сол тұра жөнелгенде тұра қудым, жетіп барғанымда жаңағы қайта қашты топқа қарай. Қайта қашқанда қайта қуып көкпарды тартып алам дегенімде ананың артқы аяғына менің атымның алдыңғы аяғы арасына кіріп кетіп ұшып жығылдым. Сонда кетті мына ортасынан опырылып мына бас. Жаңағыға бәсеке қылам деп құрттым өзім. Бәсеке ғой көкпар деген.